Жұмысы көп болғанмен айлығы аз. Бүгін Алматыда Қазпоштаның 150-ге жуық қызметкері наразылықтарын білдіргеннен кейін еңбек инспекторлары тексеретін болды. Жұмысшылары 7 жыл бойы еңбекақыны өсіруді сұрағанымызбен басшылық өтінішімізді елемеді дейді. Сөздерінше байланыс бөлімінің басшыларынан бастап қарапайым мамандарға дейін 100 мың теңгенің төңірегінде айлық алады. Тапқан таянғанымыз тамақтан артылмайды деген қызметкерлер құзырымызға кірмейтін жұмыстарды да жасаймыз деп ашынып отыр. Ал Қазпоштаның Алматыдағы филиалының директоры мекеменің табысы жоқ деп ақталуда. Осылайша жалақыны көтеру биылғы жоспарға кірмепті. Бүгін Алматыдағы Қазпоштаның 150-ге жуық қызметкері жұмысты тоқтатып қойып, наразылықтарын білдірді. Мекеменің пошташысы, жүргізушісі, сұрыптаушысы тіпті байланыс бөлімшелерінің басшыларына дейін бәрінің мұңы бір – жалақыны өсіру. Біздің жан айқайымызды серік болып тұрмыз. Сіз естіңіз, мысалға поштальондар қарда жүреді, жаңбырда жүреді. Алатындар 95 мың, қарыңыз ашпай ма? Сіз 95 мың ақшаға өмір сүре аласыз ба? Мына заманда қымбатшылық мынау. Тарифтары өсіп жатыр. Неге біздің жалақымыз көтерілмейді? Міне мәселе осы. Біздің нақты талабымыз біздің зарплатаны көтерсін. Болды. Жалпы Алматыда Қазпоштада мыңнан аса қызметкер бар. Солардың бірі Ақбота Есемсейітова. Мекемеде 15 жыл бойы келген тауарды сұрыптайтын қызметкер жалақының 7 жылдан бері жөнді көтерілмегеніне қапалы. Өйткені айына алатын 110 мың теңгесі тек жолақы мен тамағына ғана әрең жетеді екен. Біздің қазіргі алып атқан зарплатымыз біздің тамағымыз бенен жол ақымызды айырмайды. Ал қазір кімге кредит жоқ? Оны өзіміз, я алған өзіміз, керек жарағымызға алдық. Ал оны төлеуіміз керек, оның өзіне жетпегеннен алып отыр. Жетсе кім еріккеннен алып отыр? Біздің зарплатымыз жетпейді. Бізге зарплаты керек деген жағдайда не устраивает, а не жол дейді, увольняйтесь дейді. Ал бізде 50 жаста кім алады қазір, елестетіңіздер. Мекемеде жылдар бойы қордаланған мәселе көп көрінеді. Айтуларынша жалақының жетіспеу үшілігі аздай. Кадрдың жоқтығынан 3-4 адамның жұмысын жалғыз бір адам жасайды. Одан қалса басшылық құзырымызға кірмейтін жұмыстарды тапсырып, ғимаратта таң атқаннан кеш батқанға дейін күнімізді өткіземіз дейді. Кадр мәселесі. Переработка дейді ғой. Сағат 7:30-да келіп, 8-9-ға дейін жұмтырамыз. Оның үстіне төленіп отырған ақша жоқ. Артық жұмыс жасаған уақытымызға ешқандай ақша төленбейді. Басшылықтан тыңдайтын бізде адам жоқ. Негізі айына біз 160 сағат жұмыс істеуіміз керек, ал біз жұмыс істейміз 206 сағат. Біз құл емес, біз адамбыз, біз шахтада жұмыс істемейміз. Сол үшін біз полды да өзіміз жуамыз. Клининге компания бізге ақшасын төлемейді. Міне отделениелер жүр, алмай ақшаларын. Январь-февральда алмағандар бар. Ал өзіміз таңертең 7:30-да келіп полды жуамын, мен өзім келіп жуамын полды. Компания өкілдерінің Бұқараның ашуын басамын деп там-тұмдап айтқан ұсыныстары көптің көңілін көншітпей тұр. Жұрт айлықты 250 мың теңгеге көтерсін дейді. Ал пошта байланысының ұлттық операторы деген аты дардай компанияның Алматыдағы директоры филиалдың табысы нашар екенін айтып ақталып отыр. Сәйкесінше жалақыны да биыл көтермейтін болды. Шешіледі бүгін ертең деп мен айта алмаймын. Өйткені ағымдағы жылдың біздің осы қаржылық жағдайымыз биылғы жылы өте төмен, табыс көзі өте төмен. Бірақ келесі жылға деп біз жоспарлап отырмыз, қаңтар айына жалақыны көтеру мәселесін жоспарланып отыр. Бүгінгі таңда жаңағы осы мәселенің арқасында барлығына бірыңғай бір күнде бір сағатта жалақы көтеріледі деген айта алмаймын. Айқай шуды естіп еңбек инспекторлар да жетті. Жұмысшылар жаппай талаптарын қағаз бетіне түсіріп арыз жазды. Оның алдында жұмыскерлер бізге арызданбаған. Қазір арызды жазып келді. Жұмыскерлердің бәрі проказ кішкене тоқтырса, кейбір моменттерді біз өз жағымыздан тексеріс ашамыз. Енді еңбек инспекторлары тексерісті жүргізіп, 10-15 күннің ішінде жауап бермек. Егер заң бұзушылық анықталса, ұлттық операторға айыппұл салынады. Іле-шала түстен кейін Алматыға Қазпошта басқарма төрағасы да бас қаладан ұшып келіпті. Ол қызметкерлермен келіссөз жүргізбек. Ал әбден ашынған пошташылар жақын арада жалақымыз көтерілмесе, жаппай жұмысқа шықпаймыз деп отыр. Нұртілеу Жылқышыбай, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.